Аға, саламатсыз ба? Атыңыз кім? Менің атым Сәбит болады. Аха. Мынау біздің өнімдерді ішіп, результат алып жатсыз ғой, иә? Соны кішкене айтып жіберіңізші. Керемет результат. Бір ақ рет мына алдым, бір рет шай іштім, сердечный іштім, антивирус іштім, дыхательный іштім и жай шайын іштім дедім. Қандай проблема, соны айтсаңызшы. Проблема менде Денсаулығыңыздағы. Проблема көп еді, проблема көп. Панкреатит бар еді, ішкі құрылыс, грыжа, сустав. Грыжадан бас қандай ауыратын, болып жүрген жүрек. едіңіз? Ол грыжада келіп биледім ғой мен, грыжа бір Келген кезде 50 қандай? 50 метр жүргенде ақырындап жүре алмай қалушы едім, жамбастан төмен қарай ауырып. Ет тағы сан, енді сан еттері ауыртып, жаңағы бұрап неғандай ауыртатын еді. Отырып, бір 5 минут отырып, қайтып жүруші едім. Қазір тфәй, тфәй, сол шайдың арқасында ма деймін, кетті бәрі. Иә, қайсы қайсысын іштіңіз? Шайды іштіңіз бірінші? Шай іштім, сердечный іштім, дыхательный іштім и антивирус Тоник, іштім. иә? А. Антивирус. А, вирус іштіңіз. Мускутониктен де алдым. Неше уақыт болды енді? Бір ақ рет іштім, бір ай. Бір ай, иә? Бір айға жетті, бір айда. Аха. Өте керемет, рахмет.